Махаббат өмірдің мәні емес. Жұрттың көбі осыдан қателеседі. Махаббат та, отбасы да, бала да өмірдің мәні бола алмайды. Ол бар болғаны мән табуға септесетін құрал. Атадан алтау тусан да басына келер жалғыздық деген ата сөзі бар. Мағынасы үйленсен де, үйленбесен де, ұрпағын болса да болмаса да, түптің түбінде ажалмен бетпе-бет келесің. Ондай кезде адамның санасында дүрбелең туып мазасы қашады. Себебі тағдыр оған түп санада былай сұрақ қойып тұр. Өміріңді қайда жұмсадың? Не үшін, кім үшін өмір сүрдің? Мәңгілік серігің не? Өмірін ғапыл өткізген қуыс кеуде пенделер мұндай қысымға шыдай алмай, өкініштен көкірегі қарс айырылады. Адамның осындай мүшкіл хәлін Брони Уэйя есімді Австралия медбике «Өлім алдындағы 5 өкініш» атты кітабында жақсы суреттейді. Қысқаша мазмұны былай. Автор өлім аузында жатқан қарттарды күтумен айналысатын агенттікке жұмысқа тұрады. Онда 8 жыл істеді. Талай қария көз алдында бақиға аттанды. Солардың ішінде өмір зая кетіп, өкініштен өзегі өртенген қариялар да кездескен. Күтуші қыз олардың өкінішін күнделікке тіркей берді. Дәптері қалыңдаған соң оларды интернеттегі блогына жариялады. Аз уақытта оны миллиондаған адам қызыға оқып, оқиғаның бас аяғын білгісі келді. Осылайша Брони кітап жазуға кірісті. 5 өкініштің ішінде мына оқиға бізге қатты әсер етті. Бір ерлі зайыпты 50 жыл жұптары жазылмай өмір сүреді. Екеуі бір-бірін сүйіп қосылған. Күйеуінің тұрақты бизнесі болғасын, олар материалдық мұқтаждық кешпеді. Бірақ күйеуі өмірдің мәні жайлы толғанбады. Бүкіл ресурстарын отбасының амандығы мен бақуатты тіршілігіне жұмсады. Әйеліне жөнді көңіл бөлмеді. Жан жары өлерден 1 жыл бұрын бір жаққа барып демалайық, қу тіршіліктен бір сәт азат болайық. Ақша онсызда артығымен банкте жатыр. Не істей бересің оның бәрін, деді. Күйеуі: бір жақсы табыстың көзі шығып тұр. Соны сәтімен орындайын, сосын тілегіңді орындаймын, деді. Жоспар бойынша олар көктемде Еуропаны аралау керектін. Алайда ақпанда әйелі ауырып, ажал тапты. Отағасы өмірінің соңында жалғыз қалды. Қартайып, ажал сәті таяғанда өзегін өкініштің от өртеді. Өмірдің мәні не? Бұл дүниеге келгендегі мұратым не болды? Ақшаның соңынан қуғанша бір сәт әйеліме көңіл бөліп, өмір жайлы ойланбаппын деп күйінген екен. Келесі күні бармағын шайнаған күйі бақиға аттанады. Брони Уэйяның күнделігін оқып отырып, мына нәрсеге бекейсің. Өмірі өкінішке толған қарттың бәрі өмірдің мәнін сол күйі түсінбей кеткен. Тіршіліктің ұлы мәнін назарға алынбай, мәнді басқа тараптан іздеу тұйыққа тірейді. Себебі біз іздеген бақыт осы мәңгілік сұрақтың 10 шешіміне байланып тұр. Келдім қайдан? Нетсем пайдам? Өлгеннен соң не болам? Адам түбінде осы сұрақтармен жолығуға мәжбүр. Қашып құтыла алмайды. Өмірдің мәні жайлы сұраққа кесімді жауап беретін ғылымның бірі дін. Расымен де діни сенім жауапкершілік арқалаған адамға алапат қуат тартады. Тарихта аты қалған пайғамбар мен кереметті әулие әмбие мыңдаған жыл бойына бұқараның өміріне мән артып келді. Алайда қазір діннің де экзистенция алаңында рухани тоқырағанын көресің. Діншілдер рухани болмыстан шығатын экзистенция феноменін зерттеу былай тұрсын, рухтың өзін тануға қауқарсыз. Адамның еркіндігі, жауапкершілігі, махаббаты деген тақырыпқа ауыз ашпайды. Онымен қоймай, рухты зерттейтін ғалымдарға психологиялық шабуыл жасайды. Алланың адамды жаратудағы мақсаты не деген ең маңызды сұраққа діншіл қауымның 99% жындар мен адам ұрпағын құлшылық үшін жаратты. Осы әмірді ойсыз орындап, намаз оқуымыз керек деген стандартты жауап айтады. Бірақ мұның өзі құлшылықтың мәні не деген тағы бір сауалды сұрап тұрады. Құлшылықтың мәні
жұмақтағы түпсіз рақат пен шексіз нығметке бөлену деген жауап ақылды адамға қанағат бермейді. Франклдың пайымынша, ар-ұят феномені бір істі қолға алғанда жазадан қорықпайды және ештеңе деметпейді. Жазадан қорқу немесе бір нәрсе дәмету жануарда бар инстинкт. Цирктегі аң ғана бір іс қылғанда қамшыдан қорқады немесе қанттан дәметеді. Экзистенциалистер мұндай мотивпен іс қылатын адамның типін Павловтың иті деп атаған. Үрей мен дәмешіл сезімін жеңгенде ғана адамның ұлық дәрежесі жарқ етіп көрінеді. Бұл ойды Рабия Балқиян даналығымен оңай түсінуге болады. Жүрек көзі ашылған Рабия есімді әулие әйел бүйдеп дұға қылады екен. Уә Тәңірім, тозағынан қорқып құлшылық жасасам, тозағына өртегейсін. Пейішінен дәметіп, сол үшін дінінді ұлықтасам, сол нығметтен мәнін мәңгіге айырғайсың. Оның дұғасына байланысты түрлі аңыз тараған. Фарид ад-Дин аттар айтыпты дейтін бір аңыздың ақын Светқали Нұржан ай таранған түн кітабында мынадай өлеңмен өрнектеген. Күн шаңқиып қарап тұр, жағасы еді Фараттың, отыр Хасан дем алып саясында дарақтың. Рабия Балқия келе жатты күбірлеп, қос құмыра қолында, бірінде су, бірінде от. Мұны көріп Хасанның кетті сабыр шыдамы. Сәлемнен соң көмейден ағытылды сұрағы. Күнін мұнау күйіп тұр, суын мұнау тиіп тұр, от пен суды қайтпексің, деді басын иіп бұл. Сөндірер ем су құйып, болса ұлықсат Алладан, жеті бірдей тозақты жанның бәрін жалмаған. Ал керсінше жәнатты өртер едім отпенен, жаббар хақтың пәрмені болмай тұр ғой әттеген. Неге деген Хасанның көзінде тұр сауалы. Мынау еді ал арудың берген сонда жауабы. Жан көбейді мұна талақ қылған мұратын, қалмай барат кәміл жан шын құлшылық қылатын. Дін ұстап жүр көбісі қорыққаннан азаптан, үміттеніп жәнаттан, құтылмақ боп тозақтан. Жәнат пенен тозақтан ада болса ана бет, дін жолында шын ізгі жандар ғана қалар ед. Дүниені былғамай басқа кәсіп табар ед, діннің атын жамылып, елді алдаған қара бет. Логотерапия адамның құдайшыл ниетіне қатысты мынадай анализ жасайды. Сөз жоқ, діни сенім мен тастай тақуалық мән табуға таптырмас құрал. Діншілдер арасында иманның күшімен тау көтерген толағайлар жетіп артылады. Бірақ бір нәрсеге сақ болсын. Дінге бет бұрған адам ар-ұяттың айнасына айналамын, елге иманның не екенін үйретемін, әулие боламын деп армандаудан абай болғаны жақсы. Неге? Себебі бұлар ырықсыз эффектіге жатады. Иманды адам Тәңірдің дидарына ғашық болып, мәнді сол тараптан іздегенде атақ, абырой, әулиенің кереметі, ырыс, береке, ақ жүрек момынды еріксіз өзі іздеп табады. Ал ырықсыз эффектіге тікелей ұмтылғанда пенде пақыр ақырындап мұнафық бола бастайды. Оны ғылымда фарисейлік деп атады. Мағынасы қара басының құлқыны үшін діннің абыройын пайдалану. Сондықтан да Қожа Ахмет Яссауи бастаған сопылық мектеп өкілдері мәннің биік шынына Алланың дидары категориясын қояды. Мұны Франкл ұлы мән деп ғылыми айналымға енгізген. Дидар талапты ердің соңынан бүкіл нығмет өзі ілесіп жүреді. Ғашықтықта осындай ең биік өлшемді бағындырған әулиелер хор қызына ынтық молданы қыз теке деп атаған. Осыған орай қатын дүниеге ғашық, қыз теке хор қызына ғашық, нағыз ер Алланың дидарына ғашық деген қанатты сөз қалған. Бұл ойдың өрнегі Шәкәрім қажыда анық беріледі. Бейісте бар сұлу жар, мінсіз таза хор қыздар, рахат берер бал кәусар, дейді біздің молдалар.
Молдеке-ау, олай емес қой. Қыз құшып жеміс жемес қой. Мысалмен айтқан кеңес қой. Тәпсірлеуге миын тар. Жалықпас бітпес рахат бар. Азабы оттан қиын тар. Нәпсіге ерген молдалар қыз құшуға тым құмар. Менің жарым қыз емес, ақиқаттың шын нұры. Оны сезер сіз емес, көзден таса бұл сыры. Адамды жауға бермеуге, жетсе қолды сермеуге, қыз текені емдеуге ақылдың қылған серті бар. Мән табудың жұртқа арналған ортақ үлгісі жоқ. Олай етсе, қоғамға тағы да авторитарлы діни лидерлер үстемдік ете бастайды. Қоғам тағы да екі жүзді діни институттардан зардап шегеді. Бірақ бұқара халық бейсаналы түрде сонда өмірдің мәні не болды деп сұрауын тоқтатпайды. Экзистенциалистер бұл сұраққа кесімді жауап айтпайды. Олар жауапкершілік арқалап адамзаттың амандығына септесетін игілікті идеяға қатысын болсын дейді. Бірақ ескідегі ғұламалар адамның осы рухани сұранысын өтеу үшін символ тілін қолданған. Оны қисса арқылы түсіндіруге тырысамыз. Тәңірі тағала 18 мың ғаламға бүгін бір аманат ұсынамын. Кім аманатты қабыл етіп оған қиянат қылмаса, шексіз бақытпен қауышады. Аманат алғаннан соң шартын дұрыс орындамаса, азап тартады деді. Күллі жаратылыс не аманат деп сұрады? Ол махаббат. Оны иеленген жаратылыс иесі өлгенше сүйіспеншілікпен өмір сүруге міндетті. Айналаға шуақ шашып, елжіреп тұратын хәлінен бір сәтте ажырамауы тиіс. Аманатты жоғалтқандар тас жүрек зұлымға айналады деді. Осы сәтте бүкіл ғалам үнсіз қалды. Тау тас, аспан мен жер тәуекелге бара алмай шегіншектеп тұрып қалды. Адам ата ол кезде ілімсіз еді. Аманаттың ауырлығын жете түсінбесе де, Тәңірдің дидарына ғашық болғандықтан аманатты арқалауға келісті. Жаратушы, мені мұқият тыңда. Шын көңілден мойынсұнып, аманатты таза сақтасан, мәңгілік сый көресің. Қиянат қылсан, көретінің тек азап пен жәбір деді. Адам ата, иә Тәңірім, аманат майданында менімен бірге боласың ба деді. Әлбетте, сен мені көркем есімдерімді атап шақыратын болсан, сенімен бірге боламын деді. Тәңірі уәде берген соң адамның жүрегіне сенім кіреді. Аманатты маған берсен, оны жүрегіме сақтаймын, таза ұстауға тырысамын, ұрпақтарыма да аманат етемін деді. Тәңірі, аманатты таза ұстаудың шарты бар. Мен арам деп тапқан нәрседен аулақ жүресің. Жеген асын адал болсын. Сөйлеген сөзін мәнді болсын. Жүрегін кірленбес үшін әуретінді жауып жүр. Аманатты аман сақтауға да, жоғалтып алуға да септесетін басты құралың қызыл тіл. Ғайбат сөйлемес үшін тілді 3 түрлі қорғанға қамадым. Олар 2 жақ, 2 ерін, 30 тіс. Осы 3 кедергіден өтіп өсекке жол берсен, аманатты ұрлатып аласың. Махаббат кеткен соң жүрегін қатайып, қиянатты шімірікпей жасайтын зұлымға айналасын депті. Егер махаббатты өмірдің мәні деп алсақ, онда махаббат жайлы ән шырқап, өлең жазып жүрген әнші ақынның бәрі мәнді өмірді жырлаушы қаһарманға айналып шыға келеді. Олардың ырду-дырду өміріне көз жұмуға тура келеді. 20 жасар жігіт ғашығын тапқанда өмірдегі миссиясы тоқтайды. Оған әр қарай борыш жүкте алмайсың, болмаса сезімі сөнгенде өмірден мән табу үшін келесі бір адамға ғашық бола бастайды. Тіршілікті тұрақсыздық басады. Онда ғашық болған жанның бәрі өмірден өкінішсіз өтуі тиіс. Бірақ өмірдің соңғы межесі пендеден махаббатыңды таптың ба деп сұрамайды. Өмірдегі миссиянды адал атқардың ба деп қысым қалады. Енді сұрақты былай қоямыз. Махаббат мән бола алмаса, онда несіне дәріптеп отырмыз? Жауабы былай. Адамның экзистенция қабатындағы барлық феномен өмірден мән табуға септесетін құрал. Еркіндік, жауапкершілік, махаббат, уәде,
қайғы феномендері болсын, адамдық борышты арқалауда таптырмас көмекші. Бірақ Франкл махаббатты басқалардан бөліп алып, бұл нығмет Тәңірдің адамзатқа берген тегін сыйы дейді. Себебі адам барлық феноменді қиындықпен игереді. Еркіндікті игеру үшін үнемі құмарлықпен күресіп отырады. Құмарлықты тежеудің өзі қияметке айналады. Өмірінің сонына дейін еркіндігінің бар жоғын айыра алмай кететіндер де бар. Ар алдында жауапкершілік арқалауға екінің бірінің жүрегі шыдас бермейді. Уәдеге берік болу да жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар шыққан қас батырдың арқалайтын міндеті. Қайғы да көп адамның еңсесін езіп жібереді. Яғни қай-қайсысын меңгеру де ауыр күш. Ал махаббат адамзатқа еш қиындықсыз әрі еріксіз дариды. Оның қуатына ие болғанда өзінің қандай потенциалға ие екенін анық көресің. Ғашықтық инерциясы мен жауапкершілікті оңай арқалайсың. Тарихтағы ең ұлы ерліктер махаббат күшімен жасалған. Тіпті ынжықтар еңсесін тіктеп, отбасы міндетін арқалап кетеді. Сылқым серілер еркіндігін игеріп, құмарлығына тұсау салады. Әр қызға бір қырындамай сезімін сүйгеніне арнайды. Тайғақ мінезді жігіттер де сүйгені үшін уәдеге берік болуға тырысады. Ғашығы үшін өзін құрбан етіп, қасіретті Тәңірден сұрап алатын қаһармандар да шығады. Яғни махаббаттың күші қисық адамды түзетіп, қыңыр адамды жібітіп, теріс адамды түзу жолға салып жібере алады. Махаббаттың мынандай да сиқыры бар. Мысалы, Олимпиада чемпионы, эстрада жұлдызы өзін мойындату үшін 20 жыл тер төгеді. Сосын барып, жер жарған атағы мен қажымас қайратына тамсанар ғашық жандар да көбейеді. Ал махаббат осы процесті сиқырымен 1 минутта жасайды. Сен тер төкпей-ақ біреу саған ғашық болып тұрады. Сенің қайталанбас тұлға екеніңді мойындайды. Сүйген жан махаббат шұғыласымен ғашығының перспективасын 1 секундта көріп қояды. Оның құдіреті сонда. Мұны махаббаттың энтелехиясы деп атайды. Энтелехия құбылысын Мұхаммед пайғамбардың өмірмен оңай түсіндіруге болады. Мұхаммед пайғамбар 610 жылы Хира тауында аштық ұстап, ой толғап отырғанда күтпеген оқиға болды. Ғайыптан бір күш келіп, оны құшақтап алды да: «Мен Тәңір жіберген Жебірейіл періштемін. Тәңірдің таңдауы саған түсті. Сен пайғамбар боласың. Саған кітап түседі. Ол Құран деп аталады. Енді мынаны оқы» деп бір жазуларды көрсетті. Пайғамбар: «Мен оқи алмаймын, жазу сызу білмеймін» деп қарсыласты. Жебірейіл оны құшағына қатты қысып, «Оқы» деп 3 рет бұйырғанда, құдіреттің күшімен Мұхаммед Құран мәтінін оқи бастады. Періште осыдан соң пайғамбарлық мәртебен құтты болсын деп көзден ғайып болды. Күтпеген оқиғадан үрей ұшқан пайғамбар үйіне қашып келді. Кірген бойда әйелі Хадишаға: «Мені жын қаққан сияқты, дереу үстіме көрпе жап» деп бүркеніп жатып қалды. Оқиған мән жайына қаныққан соң Хадиша күйеуіне қарап: «Мен білсем, сені жын қаққан жоқ. Келген періште шынымен де Жебірейіл болуы мүмкін. Сен расымен ғажап адамсың. Мен білсем, пайғамбар боласың» деп күйеуіне қолдау көрсетті. Бірақ пайғамбардың күдігі мұнымен сейілмеген. Там-тұмдап жеткен тарихи дерек бойынша Хадиша уахи әкелгенінің шын періште не жын екенін анықтау үшін түрлі амал қолданды. Тіпті күйеуін христиан дініне сенетін нағашысы Уарақаға ертіп апарды. Уарақа кітаптарға қарап Мұхаммедтің пайғамбарлық мәртебесін мойындады. Осыдан соң ғана Мұхаммедтің сенімі күшейіп, пайғамбарлық миссиясын атқаруға шындап кірісті. Осы оқиғаны энтелехия тәсілімен талдайық. Пайғамбар уахи алып отырып, өзінің пайғамбарлығына күмән қылады. Керісінше, уахидан бейхабар Хадиша: «Мен білсем, сен пайғамбар боласың» деп дәл болжаған. Сол кезде арнайы мектеп оқымаған, шала сауатты, діннен хабар жоқ әйелдің күйеуінің бойындағы пайғамбарлық миссияны көріп қоюы ақылға сыймас құбылыс.
Логика бойынша уахи алған соң Мұхаммедтің сенімі күшейіп, әйеліне сен енді пайғамбардың әйелісің, саған талап күшейеді деп ескертуі керек еді. Бірақ оқиға керісінше өрбіді. Орта ғасырдағы жазу сызуды білмейтін әйел пайғамбардың сенімін күшейтіп, оған жігер сыйлады. Енді сұрақты былай қоямыз. Хадиша қандай ілімнің сәулесімен Мұхаммедтің пайғамбарлық миссиясын ілкіден көріп қойды? Біздіңше жауабы былай. Шынайы махаббат шұғыласымен ғана күйеуінің болашақ пайғамбарлық образын жазбай таныған. Энтелехия деген осы. Махаббаттың келесі бір қыры ол жасампаздық. Ол өнердің бүкіл саласына сәуле шашады. Егер махаббат феномені болмаса, дүние қалай дөңгелер еді? Мәселен, ғашықтық сезімі жойылды деп елестетейік. Адам атаулы бір-бірін өліп-өшіп сүймейтін болсын. Бірақ бәрі сау ақылдың иесі, ешқайсысы надан емес. Нақты ғылымды игеріп, академиялық білімге ағып тұрсын. Өмірлік қадамын асқан дәлдікпен есептеп, қия баспай, қиянатсыз өмір сүрсін. Сезімін символикамен емес, ашық мағынада ақтарып отырсын. Біреуді біреу сағынбай, ісі түскенде ғана іздесін. Мұндай өмір сізге ұнар ма еді? Біздіңше мұндай тіршілік бүкіл көркінен ажырап, мұп-мұздай пішінге енер еді. Терең эмоциялық қабаттар біртіндеп сөніп, ақырында тас жүрек машинаға айналар едік. 21 ғасырда жасанды интеллект деген идея мамандар арасында азарт туғызды. Сан алуан функцияны мінсіз атқаратын роботтар жасау басталды. Былай қарасан, құл темірдің адамнан айырмасы жоқ сияқты. Бірақ роботқа ғашықтық сезімін қалай дарытамыз деген сұрақ ғалымдар арасында сол күйі шешілмеді. Шешілмейді десек те болады. Махаббаттың құдіреті сонда. Бүкіл әлемнен теперіш көрсең де, ғашықтың құшағы саған ашық. Сүйген жан, сен жамансың, менен аулақ жүр деп кеуденнен итермейді. Тіпті оның бұл ісін сау ақыл қабылдамаса да солай жасайды. Махаббаттың биік сатысы Тәңірге деген ғашықтық. Мұны махаббаттың антологиясы десе де болады. Бұл деңгейді бағындырған әулие махаббаттың шұғыласын әлемге шашады. Олар адал жарына ғашық, ата-анасын шын сүйеді, ұрпағын махаббатпен өсіреді. Ауыл аймағын, ел жұртын, ағайын туысын, дос жаранын риясыз жақсы көреді. Тіпті өзіне тас атқан дұшпандарын да қарғамайды. Бүтін адам ұрпағын қала берді күллі тіршілік иесін шексіз сүйетін ғаламат сезімге ие болады. Көңілінде кірі бар кінәмшіл пенденің өзі дидар талап әулиемен жарты сағат отырса, махаббаттың шұғыласынан үлес алып шыға келеді. Қараңыз, Яссауи бабамыз Тәңірге деген ғашықтығын қалай тебіренет ұлғайды. Ғашықтық жол саған бастар, бір және бар. Не қылсан да ғашық қылшы, пәруардигар. Қолым жайып дұға қылам, ием жабар. Не қылсан да ғашық қылшы, пәруардигар. Ғашықтық от, басылмайды жанның шөлі. Ғашықтыққа бөгет емес таудың селі. Ғашық болмай танымаспын мәулім сені. Не қылсан да ғашық қылшы, пәруардигар. Франкл махаббатты таным көзі деп атаған. Махаббат соқыр қылмайды, керісінше құндылық әлеміне көзінді ашады деді. Мұны америкалық экзистенциалист Ролло Мэй де қоштайды. Біреуді дәл танығың келсе, жақсы көр. Махаббат пен сүйіспеншілік жоқ жерде таным процесі тұманданады дейді. Көне грек пен еврей тілінде махаббатты тану деп айтқан. Себебі тану мен сүю этимология жағынан егіз ұғым. Жігіт ғашық болғанда қызды терең таниды. Қыз да көп арасынан сүйгенін даралап, жігітінің ешкімге ұқсамас қасиеттерін тани бастайды. Күнде әртүрлі қасиеті мен қабілетін көріп сүйсіне береді. Бір күні отау құрып отбасы атанады. Проблема осы жерден шығады. Қыздың танып келе жатқан объектісі кілт тоқтайды, яғни жігіт өзін дамытпай қояды. Қайтадан көпке жұтылып кетеді. Қыз жігіт толық танып болғанда
одан жалығады. Әу бастағы танысу, сүю, ынтығу сезімі адал некеге әкеп соқты. Енді адал некенің соны неге апарып соғады деген тағы бір сауал бар. Некенің мәні тіршіліктен хикмет табуда бір-біріне айнымас серік болу. Серіктік айнымас үшін отбасы институтының іргетасына тасталған идея шексіздікке жалғануы шарт. Шексіздікті игеру үшін отағасы өле-өлгенше шексіз потенциалын сан қырынан паш етуге міндетті. Мұндай ер ешқандай әйелді жалықтырмайды. Еріне ілескен асыл жар да жылдан жылға рухани түлеп, объективті сұлулығын паш етуден шаршамайды. Кері кеткен жағдайда әйелге басқа бір тұлғаны таныған қызық болады. Жігіт те солай. Сүйгенін толық танып болғасын, келесі бір қызға аңсар ауады. Ажырасу осы жерде басталады. Мұның алдын алу үшін тану және даму процесін тоқтатпау керек дейді. Керісінше, жігіт күннен күнге өзінің қабілетін ұштап, әйелін үнемі экзистенциялық қырмен таң қалдыру тиіс. Махаббатты сақтап қалу жолында сансыз кедергі болмай қоймайды. Құттарған шаңырағын құлатпас үшін отағасы бүкіл күшін сарқа жұмсауға мәжбүр. Диалектика заңы бойынша күн-түн, ащы-тұщы, жақсы-жаман сияқты әр нәрсенің екі ұшы бар. Ал махаббаттың антонимі не? Қалай ойлайсыз? Біреу жек көрушілік деп айтуы мүмкін. Бірақ экзистенция бойынша жек көрудің түбінде жақсы көру сезімінің ұшқыны жатады. Мұны бізде қазақ жақынын өкпеге қиса да өлімге қимайды дейді. Кез келген адам бөтенге айта алмайтын ауыр сөзді туған бауырына айтады. Неге мұндай қатыгезсің дегенге, бауырым, бауыр етім, жаным ашығасын айтып отырмын дейді. Не үшін жек көрді деген сауалды логикамен талдасан былай болады. Біреуді жек көруге итермелеген мотивтің өзі жақсы көру ниеті. Адам бірінші жақсы көреді, көңілі қалғанда ренжіп бастайды. Ал танымайтын адамды жек көру болмыста жоқ. Жек көру интенсивті болады. Біреуді жек көру үшін оның жағымсыз іс-әрекетін назарға аласың. Тұлғаның өзін емес, ақылға теріс мінезін жек көресің. Егер ол кісі райынан қайтса, жек көргендер табысып кетеді. Махаббаттың оппоненті әманда немқұрайлық. Күл болмасан, бүл бол деген немқұрайлы көзқарас махаббатты мойындамақ түгілі оның бар жоғын ойлап бас қатырмайды. Бұл ойды мынадай қиссамен түйіндейміз. Бір күні ғашықтық пен махаббат оңаша тілдесіпті. Махаббат, мен саған қатты қызығамын. Сендей ұлы күшке айналу арманым деді ғашықтық. Мені ұлықтайтындар көп, бірақ күш қуатымның неде екенін түсінбейді. Бәлкім сен білерсің, деді махаббат. Білмеймін, асқақтығында болар. Жоқ, асқақ болсам ешкімнің қолы жетпес еді. Менің күш қуатым кендігімде, көп нәрсені кешіре аламын. Сонда қалай, сатқындықты да кешесің бе? Иә, кешіремін. Сатқындық білместіктен болады. Көбіне қастандықпен жасалмайды. Ойнас пен опасызды кеше аласың ба? Кешіремін. Адасқанның айыбы жоқ, қайта үйірін тапқан сон. Опасыз басын салбыратып келіп тұрса, түзелуге мүмкіндігі бар. Өтірік ше? Өтірік зұлымдық атаулының бейшарасы. Күнәсін мойнымен көтеруге батылы жетпей, жалған сөйлеп жол тапқан түрі. Кейде біреудің көңіліне дық салып, жүрегін ауыртпау үшін де айтылады. Оның да түбінде адамгершілік жатыр. Мен олай ойламаймын. Өтірікке ет үйренген адам бар ғой. Әрине, бірақ олардың маған қатысы жоқ. Ондайлар сүйе білмейді. Дағы нені кешіре аласың? Ашуды кешемін. Себебі оның ғұмыры қысқа. Қаталдықты да кешіремін. Ол ашудан туады. Бұл екеуінің әрекетін болжай алмайсың. Қателігі көп. Себебі ашу бар жерде ақыл тұрмайды. Тағы нені кешіре аласың? Өкпе мен ренішті кешірмін. Олар да ашудан тарайды. Тұла бойын реніш билеген адам азаптанады, қайғы кешеді, ал қайғы қасірет адамды тазартады.
Махаббат, сен расында ғажапсың, бәрін кешіре аласың. Мен алғашқы сынақтан да өте алмаймын. Жанбай сөнген сіріңке сияқтымын. Саған қатты қызығамын. Қателесесің, қалқам. Мен бәрін кешіремін деген жоқпын. Жаңа ғана кен пейілмін деп едің ғой. Жоқ, бұл әлемде махаббаттың да кешпес дүниесі бар. Ол маған ойнас пен опасыздан да ауыр жара салады. Өтірік пен реніштен де ауыр соққы береді. Бір күні сенің де басына келер. Есінде болсын, біздің жауымыз немқұрайлық пен селқостық. Оның емі жоқ, себебі оның бойында бар сезімді сөндіріп, адам жанын тоздырып, көңіл шіркінді күл талқан қылатын қара дүлей күш бар.